Қайырлы күн көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар қызметі, ол мен сіздерді Жұлдызай Машева таныстырады. Үйінде газ баллонын тұтынатындар абай болған абзал. Басым бөлігінің тозығы жеткен. Пайдалануға жарамсыз, оның 348 мыңын ауыстыру қажет. Төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Арынов үкімет отырысында тұрмыстық газды дұрыс пайдаланбау салдарынан жарылыс болуы мүмкін екенін ескертті. Баллондарды автомобильге жанар жағармай құю станцияларынан толтыратындар да жоқ емес. Ол заңға да қауіпсіздік талаптарына да қайшы. Осыған байланысты газ тұтыну жүйелері мен газ жабдықтарын қауіпсіз пайдалануға бақылау отырысында ведомство басшысы Қостанай облысының Жітіқара қаласында болған трагедияның себептеріне де тоқталды. Көбінесе осы санатта балаларды ересектердің қарауынсыз қалдыру себебінен балалардың топтық өлімі орын алады. Осындай оқиғаның бірі Жітіқара қаласында 11 қазанда болды. Нәтижесінде өрт салдарынан үйде қараусыз қалған 5 бала қаза тапты. Аталған фактілерді ескере келе, әлеуметтік осал топтарды министрлік өзінің ерекше бақылауында ұстауда. Бүгінде есепте тұрған 100 мыңнан астам үй бар. Өрттегі адам өлімінің басты себебі жылыту жүйелеріндегі пеш конструкциясындағы ақау. Оны алдын алу үшін 2021 жылдан бері жеке тұрғын үйлерге 107 мыңнан астам датчик орнатылыпты. Бұл адамды улы газдан болатын қауіптің алдын алуға мүмкіндік береді. Өрт датчиктері ескертуінің 55 жағдайы тіркеліп, нәтижесінде 248 адам аман қалған. 16 жастағы мектеп оқушы мәжбүрлегендер жауапқа тартыла бастады. Істі Қызылорда қаласының нөмірі 2 соты жабық қарап, 21 жастағы айыпталушыны 4 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан айырды. Тергеу мәліметінше ол жәбірленушіні масқаралайтын мәліметтерді жариялаймын деп 700 мың теңге тауып беруді талап еткен. Онысы аздай сөмкесіндегі 35 мыңды қорқытып тартып алған. Сотта күдіктінің кінәсі толық дәлелденген, жәбірленушіден жауап алынған. Оқиға орнынан табылған айғақзаттар көрсетілген, сот психологиялық, психиатриялық сараптама қорытындысы назарға алынған. Ал жалпы осы іс бойынша 11 адам тергеліп жатыр екен. Қылмыстық кодекс 194 баптың 2-ші бөлім 1-ші тармағымен кінәлі деп танылсын. Оған 4 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан тағайындалсын. Жазасын қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемесінде өтеу белгіленсін. Сотталушы тынысқа қолданған күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы өзгеріс қалдырсын. Жаза өтеу мерзімі 2024 тамыз айының 16-сынан бастап есептелсін. Айта кетейін, бұл сұмды оқиға жайлы мамыр айында белгілі болды. Мектеп бітіргелі жатқан түлектер өз сыныптасын ақпан айынан бастап бопсалап, жарты жыл бойы қолдықта ұстап, жезөкшелікке салған. Бұл іске ұл мен қыз өздерінің үлкен аға әпкелерінде тартыпты. Әке шешеңе айтсаң өлтіреміз деп қорқытып, көгала қойдай сабап, есірткі беріп ұйықтатқан. Тіпті тәнін саудалағандар Шымкенттің еркектеріне дейін апарған. Ал қыздың шотына мыңнан астам адамнан ақша түсіпті. Осылайша қаскөйлер оның тәнін саудалау арқылы айына кемі 2-3 миллион теңге пайда көрген. Арнамызға эксклюзивті сұхбат берген жәбірленушінің әпкесі қаскөйлердің сіңіліме көрсетпегендері жоқ деген еді сол кезде. Воск жаңағыдай тамызып ағызған, үстін күйдірген, қызды зорлаған бірнеше рет. Ол сатқан қызды, бұның суретін салып, бұл қызды сайттан сатқан. Бұл қыз 120 мың, 150 мың бір түнде таптырған. Дәулет Тұрлыхановтың ұлы сот шешімімен келіспейді. Шартты мерзімде жүре тұра, тіпті электронды бақылауға қарамай, тойға барған Нұрасыл Болатты Алматы қаласы Медеу ауданының нөмірі 2 аудандық соты 1 жыл 5 айға бас бостандығынан айырған еді. Бұған келіспеген оның адвокаттары апелляциялық шағым түсірген, бірақ арыз әлі қаралмапты. Еске салайық, Нұрасыл Болат былтыр ақпан айында Алматыдағы түнгі клубтың жанында ерлі зайыпты заңгерлер Анна мен Олег Черновтарды ұрып соққан болатын. Осыдан соң жәбірленушілер арыз жазып, оның үстінен қылмыстық кодекстің бұзақылық бабы бойынша іс қозғалып, биыл мамырда бас бостандығы 2 жылға шектелген еді. Талғат Ардан тағы да сырттай сотталды.
Түйені түгімен жұтқан ЛРТ-ның экс-басшысына қатысты жаңа үкім шықты. Астанадағы жер үсті метросының ақшасын жымқырған ол халықаралық іздеу жарияланса да Интерполға ұстатпай келеді. Сол себепті сот отырысы Арданның қатысуынсыз өтті. Ол өз өкілеттіктерін теріс пайдалана отырып, еш қажеттіліксіз Қытайдың мемлекеттік даму банкінен 257 миллион доллардан астам ақшаны заңсыз сұратқан екен. Бұл тек бірінші транш қана. Миллиардтарды түскен сәттен қалтаға басқан. Қайта шыққан сот үкімі Талғат Арданды мемлекеттік қызмет атқару құқығынан өмір бойына айырып, 9 жылға бас бостандығынан айыру жазасын көздейді. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Алматыда полиция капитанын пышақтап кетті. Бұл оқиға дәмханалардың бірінде болған. Кафе алдындағы жанжал шиеленіп, арты төбелеске ұласқан. Сол кезде жігіттердің бірі тәртіп сақшысының кеудесіне суық қару сұғып алыпты. Бірақ полицей ол кезде қызметте болмапты. Бұл дерек бойынша Алатау аудандық полиция басқармасы қылмыстық іс қозғады. Күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қылмыстың мән-жайы анықталуда. Бір емес бірнеше өңірде діни экстремистік әрекеттерді ұйымдастырғандар құрықталды. Тергеу изоляторына қамалған 5 адам Алматы қаласында, сондай-ақ Алматы және Ұлытау облыстарында жат ағымды насихаттаған. Қылмысқа қатысы болуы мүмкін тағы 17 адамның тұрғылықты жерінен ұзап шығуына тыйым салынды. Тінту барысында күдіктілердің мекенжайынан діни әдебиеттер мен басқа да заттай дәлелдемелер тәркіленді. Теріс ағымды таратуы мүмкін адамдардың 4-еуі бұрын экстремистік қылмыстар жасаған үшін сотты болған. Ал 9-ына бұған дейін ресми ескерту беріліпті. Елімізде жыл басынан бері қызметтік иттердің көмегімен 3,5 мыңнан астам қылмыс ашылды. Кинологтар сенімді серіктерін ертіп алып, 1200-ге жуық тексеру іс-шарасын өткізіпті. Нәтижесінде заңсыз айналымнан 4 тоннаға жуық есірткі, оның ішінде 87 келі синтетика тәркіленген. Мұндай тексерулер әуежайларда, вокзалдарда және жолаушылар пойыздарында, сондай-ақ Қазпошта бөлімшелерінде тұрақты түрде жүргізіледі екен. Айта кетерлігі, қазір ішкі істер жүйесінде жүздеген ит қызмет етеді. Олардың едәуір бөлігі есірткі заттарын анықтауға үйретілген. Сондай-ақ жоғалған адамдар мен жарылғыш заттарды іздеуге қолдануға мүмкіндік. Иіс сезу қабілеті адамға қарағанда әлде қайда күшті. Олар 2 миллионға дейін иісті ажырата алады. Қасым-Жомарт Тоқаев кеше кешқұрым Баку қаласына ұшып барды. Ақорда баспасөз қызметінің мәліметінше, мемлекет басшысы жұмыс сапар аясында дүниежүзілік климат саммитіне қатысады. Бүгін Баку Олимпиадалық стадионынан президентімізді Ильхам Алиев пен Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш қарсы алды. Қасым-Жомарт Тоқаев пленарлық сессияда ең бірінші болып сөз сөйледі. Толығырақ егжей-тегжейлі кешке басы жаңалықтарды айтып береміз. Елімізде интернет алаяқтардан зардап шеккендердің қарызы кешіруі мүмкін. Бұл туралы жоғарғы соттың халықаралық кеңес отырысында айтылды. Судьялар Мәдениет Омарбекова мен Баян Тоқтарова желіде қарапайым халықты алдап соғып, айласын асыратындардың соңғы 2 жылда 270%-ға артқанын атап өтті. Сондықтан арнайы әзірленіп жатқан маңызды ұсыныстарға тоқталды. Мәселен, егер несие клиенттің қатысуынсыз қитұрқы жолмен берілгені сот актісімен анықталса, қаржылық ұйымдар қарызды есептен шығаруға міндеттелу керек деді. Сондай-ақ дроперлердің алу негізі расталмаған ақша түскені дәлелденсе, оларда бір тиынын қалдырмай өтіп беру қажет. Оған қоса онлайн несие беру кезінде міндетті биометриялық аутентификация мен халықтың осал топтары үшін шектеу қою ұсынылды. Медициналық мекемелерде дәрі-дәрмек тапшылығы мүлдем болмауы керек. Бұл туралы үкімет отырысында Олжас Бектенов мәлімдеді. Премьер-министрдің сөзінше, мемлекет есепте тұрғандарды тегін дәрілік заттармен қамтамасыз етіп жатыр. Оған бюджеттен шамамен 500 миллиард теңге бөлінген. Бұдан бөлек ауруханалар мен емханалар үшін 2025 жылға арналған препараттарды осы жылдың соңына дейін аяқтау қажет екенін айтты. Бектеновтың бұл тапсырмасын денсаулық сақтау министрі жіті назарға алып, қажетті жұмыстар жүргізіліп жатқанын айтты. Ағымдағы жылы бірыңғай дистрибьютордың 25 жылға арналған сатып алу науқанының мерзімінен 2 ай бұрын басталуына орай 25 жылдың 1 қаңтарына дейін СК фармация қоймаларына дәрілік заттардың жеткізілуі толық қамтамасыз етілетін болады. Дәрілік заттарды ашық пайдалану үшін биылғы жылы әлеуметтік әмиян арқылы дәрілік заттарды электрондық түрде беру бойынша пилоттық жобасы іске қосылды.
Сондай-ақ министр жуырда дәрілік заттарды таңбалау мен қадағалауды енгізу аяқталғанын айтты. Енді қарашаға қажетті препараттар өндірушіден емделушіге дейінгі қозғалысын штрих-код арқылы қадағалап отыруға мүмкіндік береді дейді Ақмарал Әлназарова. Жыл соңына дейін жайлы мектеп жобасы аясында тағы 28 ауылдық мектеп пайдалануға беріледі. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаевтың мәжіліс депутаттарының сауалына берген жауабында айтылған. Жоспар бойынша 44 ауылдық мектептің құрылысы биыл аяқталуы тиіс. Қазіргі таңда ұлттық жоба шеңберінде 16 білім ошағы оқушылар қабылдап білім беруде. Бұл апатты мектептер мен 3 ауысымды білім ұяларының мәселесін шешуге мүмкіндік береді дейді ол. Бүгінгі таңда республикада 5084 ауылдық мектеп жұмыс істейді. 2024 жылы республикалық және жергілікті бюджеттер қаражаты, сондай-ақ демеушілік қаражат есебінен ауылдық елді мекендерде 28596 оқушыға арналған 54 мектепті пайдалануға беру жоспарланған. Бүгінгі күні 2 ауысымда 15800 оқушыға арналған 25 мектеп оқушыларға білім беруде. Осы жылдың соңына дейін 2 ауысымда 12796 оқушыға тағы 29 мектепті пайдалануға беру жоспарланған. Қанат Бозымбаев, Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары. Шымкентте алғаш рет Княжичи ерлер қорының жеке концерті өтті. Алматыдан арнайы келген құрамында 18 талантты вокалисі бар ұжым 3-ші мегаполис тұрғындарының құлағының құрышын қандырып, қоржындарындағы ерекше туындыларын орындады. Шымкенттегі опера және балет театры өзгеше күйгенді. Себебі кең диапазоны 3 октавадан асатын Княжичи тобы кешкі концертке дайындық үстінде. 20 мен 36 жастың арасындағы әншілер бүгін барлық өнерін ортаға саламыз деп білек сыбана кірісіп отыр. Талантты ерлер қорына тәжірибелі дирижер Сергей Редкин жетекшілік етеді. Ал музыкалық ұжым Шымкентке бірінші рет келген. Да, Шымкент нас увидит первый раз. Біз Шымкентке алғаш рет келіп отырғанымызбен тыңдарманды баурап аламыз деген ойдамын. Кешке жиналған өнерсүйер қауымды музыкамызбен, әдемі дауысымызбен таң қалдырамыз деп сенеміз. Топтың мүшелері бұл кешке бірнеше ай дайындалғанын айтады. Ал көрерменнің алдына шығатын әрбір сәтте қобалжу болатын жасырмайды және оны қалыпты құбылыс деп отыр. Десе де тыңдармандар қолдайтын болса, өнер адамдарының делебесі қозатыны да тілге тиек етті. Әне-міне дегенше ерлер қорының кеші басталып та кетті. Шымкентке алғаш рет келгенімен бұл жақтың тыңдармандары Княжичи қоры турасында біліп, олардың концертін асыға күткендері де жетерлік екен. Жанды дауыста орындаған туындылармен етене таныс. Бірінші рет көріп отырмын. Маған ұнады, өте қызық. Дауыстары керемет. Бұл топта менің өзімнің ұлым да қатысады. Сондықтан мен өте назарда ұстап отырамын. Осы Шымкентке келген өте қатты күттік, және өте қатты демалдық, өте керемет. Айта кету керек, Княжичи қоры тыңдармандарын таңғалдырып отыруды әдетке айналдырып алған. Ол үшін әрқашан репертуарларын жаңартып отырады. Онысымен қоса көрермендердің жас ерекшеліктеріне байланысты композицияны икемдеп тыңдармандармен санасады. Ал Княжичи қорының Шымкенттегі жеке концерті жоғарғы деңгейде өтіп, әншілерді ерекше қошеметпен шығарып салды. Ғалымжан Кенжебек, Жансерік Боранбаев, Еуразия бірінші арнасы, Шымкенттен. Менде бар ақпарат осы. Кешке 18:30-да бас жаңалықтарды қарауды ұмытпаңыздар.